Қосамын және азайтып үйренемін. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Бұл сандық қатар. Бұл доп. Доп сандық қатармен алға және артқа секіреді. Ол бізге санауға көмектеседі. Ал енді қосу таңбасынан бастайық. 1 қосу 1. Доп 1 цифрында тұр. Допты бір қадам алға секіртеміз. Тең 2. 2 қосу 1. Доп 2 цифрында тұр. Допты бір қадам алға секіртеміз. Тең 3. 3 қосу 1. Доп 3 цифрында тұр. Допты алға бір қадам секіртеміз. Тең 4. 1 қосу 2. Доп 1 цифрында тұр. Допты алға 2 қадам секіртеміз. Тең 3. 3 қосу 2. Доп 3 цифрында тұр. Допты алға 2 қадам секіртеміз. Тең 5. 5 қосу 2 тең. Допты 2 қадам алға секіртеміз. 7. Бұл азайту таңбасы. 7 азайту 1 тең. Доп 7 санында тұр. Бір қадам артқа секіртеміз. 6. 6 азайту 1 тең. Допты бір қадам артқа секіртеміз. Тең 5. 5 азайту 2 тең. Допты 2 қадам артқа секіртеміз. Тең 3. 3 азайту 2 тең. Допты 2 қадам артқа секіртеміз. Тең 1. Балалар, сандық қатарды тағы бір рет кері жүріп өтейік. 7 азайту 1 тең 6. 6 азайту 2 тең 1, 2 тең 4. 4 азайту 3 тең 1, 2, 3 тең 1. Керемет!